Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nigize bilim bu şariqat bilimi, din bilimi degen sözler bolat. Bizning İslam tarbiyesi nigize bir ülken bir 4 bölükten turat. Din ustangan adam özü sol ülken 4 bölükten turat. Birincisi elbette akida, senim nanım. İkincisi amaldar, fiqh, misalı namaz, oraza, zekat sıyaqtı. Üçüncü mündetti bir bölük ol minizquluq. Ol da dinnen sanaladı. Öytkeni onu dürüs ustanbağan adam dindar bolup esepdelinbeydi. Jäne törtünçü bir üken dünye bol sol dini biliminin negizi. Енді қарасаңыз бір ғалымдар біздің ислам дінін үшке бөледі. Соның үшінші үлкен анық бір иман, ислам деген бөлігінен үшіншісі бұл ихсан бөлімі. Бұны сопылық деп те айтып жатады, мінез құлық деп те айтып жатады, тәзкия деп те айтып жатады. Имам Ғаззали керемет сөз айтады. Егер сен намазыңның оқып тұрған кезде оның дәмін сезбесең және сол намазың сенің көзіңе жас алып келіп Алланың алдында тұрғандай болуына себепкер болмаса, Аллаға жақындатпаса, онда біл сен намаздың ақысын бермедің. Ал егер саған бір адам намазды қорқып оқуды үйретсе, сол адамның етегінен айырылмай ұстап ал. Өйткені ғалым екі түрлі болады. Мына бір дүниенің захири ғалымдары, екіншісі ахирет ғалымдары дейді. Ахирет ғалымы дегеніміз саған намазыңды қорқып оқуды үйреткен адам дейді. Сопылық білімі туралы Имам Ғаззалидің бір үлкен шегара қойған нүктесі бар. Өйткені қазіргі кезде көп адамдар осы сопылыққа қызығады. Кейбіреулер соны ұстанып та жүреді. Сол кісілердің барлығына негізі бұл белбау болатын бір насихат қой. Имам Ғаззали айтады. Пенде менен Алланың арасындағы байланысты тосатын төрт тосық бар дейді. Төрт үлкен перде бар. Сол пердеден айырылмаған адам Алланы танымайды дейді. Бұл ең бірінші баспалдақ. Осы баспалдақтан өте алмаған адамдар бұл қанша зікір айтсын, қанша құлшылық ғибадат қылсын, оның дәмін сезе алмайды. Одан береке таппайды. Ол төрт үлкен ұстын, біріншісі мал дүние. Егер сен намаз оқып тұр, мал дүниеңді ойлауды қоймасаң, ораза тұтып жүрген кезде сол оразаңа мал дүние саған әсер ететін болса, онда сен Алланың алдында үлкен перде тұр. Сол пердеден өте алмаған адамсың. Екінші нүкте абырой мансап. Егер сіз намазды біреудің жанына жақын болу үшін оқсаңыз, немесе абырой мансап үшін намазыңызды тастасаңыз, онда әлбетте бұл да сізді Алладан тосатын тосық. Көп адамдар осы сопылықты ұстанатын азаматтарымыздың көпшілігі мал дүниеден ұшады. Абырой мансаптан ұшады. Соншалықты ұшқаны мен халфа болам. Халфе деген сөз бар, бір атақ болды осы сопылық білімінде. Сопылық біліміндегі бір мансаптардың, бір дәрежелердің біреуі немесе бір үлкен пірдің жанында тұру өзіне абырой көрсеңіз, онда сіз Алладан тосылдыңыз. Үшінші нүкте еліктеу. Заманауи тілде бұны фанаттық деп атаймыз. Имам Ғаззали айтады, егер сіз бір ғана пір осы ғана білет, қалған ешкім білмейді деп соның етегінен ұстап алып басқаның бәрін теріс бұрылсаңыз, онда сіз Алланың алдында үлкен тосық перденің жанында тұрған адам боласыз дейді.
tek bir adamın ardından fanattık sezimminin bir gana pir deyip ustansanız, onda siz dinnen adasasız. Uytkeni jüreginiz tar bolat, dindi tar kılasız. Bir gana oy pikirdin ardından gana tar jerden şıkpay kılasız deydi. Törtüncü nükte elbette bärimizge belgili nükte. Ol künalar. Eğer sol künalardan tövbe arkılı tazaruudu bilmeseniz, künanın küna ekendigin moyındap, odan kaşuğa hareket jasamasanız, Allah men sizdin aranızda perde bolat. Siz Allah'ın tanımaysız deydi. Osu ülken tört nükte, pende menen Allah'ın arasındağı nükteler. Menin aytpağım, sopılık, bol ülken ğılım bilim. Onu ustanu üşin eñbek kerek. Onu ustanu üşin bilikti ustaz kerek. Ustazı joqtın ustazı şaytan deydi. Men özüm bilem kitaptardan oqıp alam degende durs emes. Ustazdan alasız. Osılayşa qolma-qol keletin dünye. Bırak, ustazdın bir artınan erip eliktew. Tek qana sonun жолы ғана дұрыс екен деп басқалардан қашу. Абырой мансап іздеу соның жанынан. Мал дүниеге беріліп кету, күнәлардан тыйылмай қалу. Бұның барлығы сіздің сонша жасап атқан зікіріңіз бенен ғибадатыңызға ешқандай да береке алып келмейді. Соны білсек екен. Өйткені сопылықтың түпкі мәні адам менен Алланың арасындағы байланыс. Осы байланысты дұрыстау. Субханака аллахумма ва бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илайк.